12 жасқа толған балаларға арналған. Мен Сейілханова Гүлайым Шәріпқызы, облыстық психологиялық денсаулық орталығының директорының емдеу жүйесіндегі наркологиялық қызмет бойынша орынбасары боламын. Мен медицина қызмет саласын таңдағаным бала кезімнен ұнататынмын. Өйткені бала кезімнен осы салада жұмыс жасап жатқан қызметкерлердің өте қиын да, бірақ дегенмен де елімізде өте абыройлы да, елдің жаңағы алғысына разы болып, осындай елдің халықтың ықыласына еленіп жатқанын көре тұра, мен бала кезімнен осы мамандықты таңдадым. Мектеп бітіргеннен кейін Қызылорда медициналық училищені бітірдім. Бітіргеннен кейін Жалағаш ауданының орталық ауруханасында Мейірбике, Ота Мейірбикесі, қан орталығының Мейірбикесін қызметін 7 жыл бойы атқарып, әрі қарай осы дәрігерлік мамандықты қаладым. 1987 жылы Семей қаласындағы мемлекеттік медициналық институтқа түсіп, емдеу ісі жөнін 93 жылы бітіріп, жолдасыммен бірге елімізге келіп, халыққа осы бүгінде қызмет жасап жатырмын. Жағдайымыз бар. Жолдасым Сейілханов Нұрхан Бахидалы, ол да педиатр мамандығын Алматы медициналық университетін бітіріп, жанұя құрдық, екеумізде дәрігер болып жұмыс жасадық. Әдепкіде сол Семей қаласынан бітіріп келгеннен кейін, мынау Ақмешіт мөлтек ауданындағы сол кездегі үшінші емхана, қазір енді Сенім емханасы болып есептеледі. Сол жерде екеуміз жұмыс жасағанбыз. Мен еңбек өтелімді аймақтық терапевт мамандығынан бастадым. Әрі қарай бөлім меңгеруші болдым. Онан кейін 98 жылдың ақпан айынан бастап осы кезге дейін облыстық наркологиялық диспансердің бас дәрігерінің емдеуші жөніндегі қызметін атқарып келе жатқан жағдайым бар. Облыстық психологиялық денсаулық орталығының қабылдау бөлімі тәулік бойы арнайы көмек көрсетеді. Бұл жерде маскүнемпен, нашақорлықпен, отқұмарлықпен келген науқастарға шұғыл және де жоспарлы көмек көрсететін қызметі бар. 24 сағат бойы медициналық қызметкерлер ауруларды қабылдап, бойында белгілері болмаса, жаңа COVID инфекцияның рентгенімен қабылдайды, ПЦР анализмен қабылдап, фильтр бөліміне орналастырады. Ол үшін орталықта 30 төсек орынға арналған нөмір 5-ші фильтр бөлімшесі бар. Енді мына науқастың қазір давлениесін өлшеп, Айсара Базарханова гемодинамикасына тұрақты жаңағы болам дегенше бақылауда болсын. Бұл аурудың жаңағы тоңып қалғаны бар, переохлаждение, общий переохлаждениесі бар. Есін жинап, обсервацияға жатқызып, температурасын бәрін өлшеп, сосын системаға жаңа болатын назначение берді ғой, соны қосымша егерде жүректі қоректендіретін басқа-басқа дәрілер болыпса, анализ алу керек болатын болса, енді жағдайын бақылайсыздар ғой. Наркологиялық қызмет айтатын болсақ, негізінде психикалық денсаулық орталығы бүгінде елімізде, облысымызда үлкен облыстық көпбейінді медициналық орталығынан кейін үлкен мекемелерінің бірі болып саналып отыр. Себебі облыс әкімінің шешімімен өткен 20-шы жылда екі үлкен облыстық мекеме, яғни айтқанда облыстық психоневрологиялық орталығы мен облыстық наркология орталығы әкімінің үкімімен қосылып, бүгінде 585 төсек орынға арналған үлкен стационар орталық болып отыр. Емдеу шаралары кезең-кезеңмен жүргізіледі. Отты затты, яғни айтқанда осы алкогольді қолдану барысында бойында түрлі
күрделі дерттер пайда болады. Жалпы орталық нерв жүйесінен бастап күйреп, ішкі ағзаларына чежеу және күйреу жағдайы орын алып жатады. Осы бүгінде дәрігерлер, нарколог, психиатр дәрігерлер бүгінде осындай дертке күрделі ауру, ауыр да емделу қиын дертпен күресіп келе жатыр. Осы психикалық денсаулық орталығының стационары, наркологиялық дертке шалдыққан науқастары арналған ақылы емдеу бөлімшесі тәулік бойы қызмет жасайды. Біз ақылы бөлімшенің егу емдам кабинетінде бөлімшесінде тұрмыз. Осы жерде негізінде дәрігердің нұсқамасы бойынша түрлі жаңағы инъекциялар жасалады. Яғни айтқандай қан тамырына, бұлшық етке, теріге дегендей жаңағы емдік шаралар жүргізіледі, система құйылады. Негізінде айтатын болсақ, бұл жұмыс маған орта буынды маманның қызметкерлерінің жұмысы маған өте таныста, жақында, себебі өмірлік тәжірибемді сонау 18 жасымнан медициналық колледжді аяқтап 7 жыл Жалағаш ауданының орталық ауруханасында еңбек бастадым. Операционный медсестра болдым, қан орталығының мейірбикесі болдым операционный. Сонда да жаңағы түрлі осындай манипуляциялар жаса үйрендік сол өзден бастап. Негізі дәрігерлік медицинада орта буынды медицина қызметкерлерінің рөлі ерекше, өйткені 80% осы дәрігердің оң қолы, яғни көмекші мейірбикелер мен фельдшерлер болады. Бізде де осындай мамандар қызмет жасауда, науқастарға тәулік бойынша осы дәрігерлердің нұсқамасы бойынша емдік, емдомдық процедуралар жасап жатады. Наркологиялық дертке шалдыққан науқастар, яғни алкоголизм, нашақорлық, уытқұмарлықпен ауыратын науқастардың бойында уытты заттағы уланып түседі көп жағдайда. Сондықтан осы процедура, мына көріп отырсыздар, қазір детоксикациялық, яғни уытсыздандыру мақсатында түрлі жаңағы адамның науқасының өз жағдайына байланысты сұйықтар құйылады әдепкі сатысында емнің. Кезең-кезегімен әрі қарай қосымша дерті болған жағдайда қосымшада қоректендіретін дәрілер сұйықтар құйылып жатады. Қарлығаш, бүгін токсикологиялық зерттеуге қанша қан жеткізілді? Бүгін 4 қан келді, жақтан. Қай жақтан келіп жатыр? Қазал районынан сосын. Экспертизадан келді, сосын Омысыдан келді. Қазалдан келген мына қан ба? Қазалдан. Мынау ма? Сосын қалған үшеу экспертизадан ғой. Өзіміздің экспертиза. Негізінде біздің жаңағы облыстық психикалық денсаулық орталығының тәулік бойы жұмыс жасайтын медициналық сараптама кабинеті жұмыс жасайды. Бұнда жергілікті полиция қызметкерлерімен мас күйінде көлік жүргізушілерді, көлік құралдарын қолданған және де жаңа әкімшілік құқық бұзушылық әрекеттерде болған азаматтарды, мас күйіндегі азаматтарды анықтау үшін тәулік бойы біздің сараптама бөлімшесіне жеткізіп жатады. Медицина саласына кездейсоқ адам келмейді. Себебі ол өзінің осы маманға дайындайды. Психологиялық тұрғыда жалпы жан тәнімен осы саланы, осы мамандықты таңдамай, ол ешқандай жұмысына, ешқандай ләззат алмайды, ешқандай жетістіктерге жетпейді. Сондықтан мен де өз маман ретінде осы саланы неғылып, таңдап, үлкен жетістіктерге жету менің алдымда мақсат болған. Оған үлгі болатын алдымда әріптестерімде болды. Сондықтан сол осы 40 жыл медицина саласында жұмыс істеп, оның ішінде 25 жыл дәрігерлік сала жаңа қызметін атқарғаннан кейін менде осы еңбегім бағаланып, бүгінде денсаулық сақтау ісінің үздігі және де осы 20-шы жылы медицина саласына қосқан үлесі атты төсбелгілермен, медальдармен марапатталдым. Денсаулық сақтау министрлігінің бірнеше грамат, құрмет грамотасына ие болдым. Бұның бәрі де мен ойлаймын, менің еңбегім бағаланғанының арқасы шығар. Осы ұжымдасым жалғыз менің еңбегім емес, менің ұжымдасым әріптестерімнің үлкен үлесі деп санаймын. Психиатрия, наркология саласына келген шыдамдық керек, төзімділік керек, өз маманын сүю керек.
күні-түні осы маманның жолында жүргеннен кейін осы кәсіпте мен ойлаймын, ол емдеу ісі процесі қандай да болса жетістікке жету үшін барлық беріліп осы салаға дегендей жаңағыдай қызмет жасау керек. Сондықтан егер де үлкен жетістіктерге жетіп, өз жұмысынан ләззат алып, үлкен халықтың алғысын алып, мәртебесі биік, беделі үстем болу үшін өз мамандығын сүю керек деп есептеймін.